Жер бетінде ең алғаш адам өлтірген кім екенін білесіздер ме? Бұл жайлы Құранда баяндалады. Ол кезде Адам ата мен Хауана жер бетіне сынақ ретінде жіберілген еді. Олар жер бетіндегі алғашқы адамдар болды. Алла Хауанаға 20 құрсақ көтеруді нәсіп етті. Әр туғанда 8 баладан туып отырды. Тұңғыш балалары Қабыл мен қыз болды. Екінші балалары Абыл және егізі тағы да қыз болды. Қазіргі заманда туғаныңа некелесуге болмайтынын барлығымыз білеміз. Бірақ ол кезде жер бетінде ешкім жоқ еді. Тек қана Адам ата мен оның балалары. Ұрпақтың тарауы мақсатында Алланың бұйыруымен бауырлар бір-біріне үйлену керек болды. Бірақ бір құрсақтан бірге туған егіздер бір-біріне үйленуге рұқсат болмады. Яғни Қабыл Абылдың егізіне үйлену керек болды. Абыл Қабылдың егізіне үйлену керек болды. Бірақ Қабылдың егізі өте сұлу қыз болды. Қабылға өте қатты ұнады. Сөйтіп Қабыл оны Абылға беруге қарсы болды. Былайша айтқанда, Қабыл Абылды көре алмады. Адам ата қанша түсіндіргенмен, ол бір беткейлік танытты. Уақыт өте келе, Қабыл егіншілікпен айналысты, Абыл мал шаруашылығымен айналысты. Алланың бұйыруымен, Адам атаның нұсқауымен олар құрбандық шалу керек болды. Абыл ең жақсы малын құрбандыққа шалып алып келді. Қабыл өзінің егінін орып алып келді. Бір жерлерде ең нашарларын деп келеді. Ол кезде құрбандықтың Қабыл болды деген белгісі от келіп, құрбандықты өртеп, күйдіріп кету керек болған. Сөйтіп от келіп, сынақ ретінде Абылдың малын күйдіріп кетті. Қабылдыкіне тиісіп еді. Қабыл тағы да Абылды көре алмады. Ол көре алмаушылық өсе берді, өсе берді, өсе берді. Сөйтіп бір күні Қабыл Абылға келіп, мен сені өлтіремін деді. Абыл оған, сен мені өлтірсең де, мен сені өлтірмеймін. Себебі мен әлемдердің Раббы Алладан қорқамын деді. Қабылдың нәпсісі Абылды өлтіруге қызықтырды. Сөйтіп Қабыл оны өлтірді. Біраз уақыт өткен соң Қабыл істеген ісін түсінді. Ашу ызасы басылды. Уайымдай бастады. Абылдың өлігі тұр, Қабыл не істерін білмеді. 5-ші сүре 32-ші аят. Ол аят Құранда Қабыл мен Абылдың оқиғасында келтірілген еді. Қабыл Абылды өлтіріп қойды. Сөйтіп 5-ші сүре 32-ші аят: кімде-кім бір адамды өлтірсе, түгелдей адамзатты өлтіргендей болады. Ал кімде-кім бір адамды құтқарса, түгел адамзатты құтқарғандай болады деген. Сөйтіп не болды? Қабыл Абылды өлтірді. Не істерін білмеді. Оған Алла үлгі ретінде екі қарғаны жіберді. Бір қарға екінші қарғаны шұқып өлтіріп, жерді қазып көміп тастады. Оны көрген Қабыл жерді қазып, Абылды көміп жерледі. Құранда келген бұл оқиғадан біз не түсінеміз? Көре алмаушылық өте қауіпті нәрсе. Адамдардың арасында да өте көп кездесіп жатады. Бірақ біз адамбыз ғой, ондай кемшілік кетіп жатады. Бірақ көре алмаушылық пайда болғанда не істеуіміз керек? Бірден көре алмаушылықты тұншықтырып, өз-өзімізді емдеп, өз-өзімізбен жұмыс жасауымыз керек. Олай істемесек, көре алмаушылық үлкен күнәға алып барады. Қабыл мен Абылдың оқиғасында адам өлтіру оқиғасына алып барды. Екіншіден, хадисте келеді. Жер бетінде қияметке дейін адам өлтіру оқиғасы орын алса, оның күнәсінің бір бөлігі Қабылға барып жазылады. Бәленбай ғасыр бұрын қайтыс болып кеткен Қабылға. Не үшін? Себебі ол жер бетінде алғаш адам өлтірген адам. Яғни бір адам көпшілікке жамандықты үйретсе, сол адамдардың жасаған жамандығының күнәсінің бір бөлігі үйреткен адамға жазылады. Сол сияқты көпшілікке жақсылықты үйреткен, таратқан адамға да одан кейін сол жақсылықты жасағандардың барлығының сауабының бір бөлігі бастап берген адамға жазылады. Сондықтан Қабыл мен Абылдың оқиғасын адамдарға таратып, репост жасап, өздеріңіз түсінгенді офлайн өмірде айтып жүріңіздер. Мүмкін сіздердің себептеріңізбен бір адам көре алмаушылығынан құтылып қалар.